Ассалаумағалейкум. 2024, 7 сәуір, авторынок Барыс. Европейский пробегтан бастаймыз, крузактан. 2006 жылғы, 4,7, договорная дейді. 8708 557 76 85. Мына бағасы қанша екен? Осындай. Қасында 470 ештеңе жазылмаған. Или 570, старый кузов бар. RX 300 2001, полный привод, 3 объем, 6 миллион 200 бағасы. Осы номерде 8775 218 83 92. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Осындай. Осындай крузак тұр. Срочно дейді, 2014 жылғы, 4 объем, автомат, 19 миллион бағасы. Осы номерде. Жалпы 2014 жылғы. Kia K8 ба? Kia K8 2021, K8 Южная Корея, 2,5 бензин, 16 миллион 500, саудасы бар. Осы номерде 41 907 жүрілген, 16 миллион 500-ге K8. Осындай корейский. Мынау Елантраның ештеңесі жазылмаған, Camry де жоқ, ештеңесі жазылмаған. RX 330-дың да ештеңесін жазып жоқты. Audi түсіріп кетейік алдынан. S4 199, 93 жылғы, 2,3 механика, 2 миллион 400 дейді. Осы номерде. Передний привод. 2 миллион 400. Мынау адрес ар жақта тұру керек негізі. RAV4, Toyota RAV4 2008, 2,4, родной краска, 8 миллион 700, саудасы бар. 8707 350 00 91 номерінде. Осындай RAV4. Брат, занято, занято, проверь свои. Nissan. Nissan қандай екен мынау? Pathfinder дейтін Nissan. 22 жылғы, 3,5 дейді. 9000 пробегпен, автомат, 23 миллион, саудасы бар. Осындай. Номерде Pathfinder дейтін. Мынау вообще ұқсамайды екен. Ешқандай. Toyota Sienna тұр екен, ешқандай ештеңесі жазылмаған. Мерсті көрсетіп кетейік, құр өтпей. Mercedes 221, 2007 жылғы, 5,5, полный комплектация, 10 миллион 500. Осы номерде. Полный комплект 10 миллион 500. Налог қандай, аға? 5,5. Налогы қанша, налогы? 410 налогы. 10 миллион 500, 2007, 221. RX 320 ма? 330, 2006 жылғы, 3,3, 10 миллион бағасы. 8702 322 22 27 деген номерде. Осындай. X-Trail. X-Trail бар екен. Nissan. 2020 жылғы, 2 объем, CVT мотормен, 12 миллион 500 бағасы осы номерде. Осындай. Жаңбыр жаңа жауғаннан кейін машина өте аз қазір. Кішкенеден көбейетін шығар. Сағат енді 10:30 болды. Кабан 96 жылғы, 4 миллион 500 осы номерде. Осындай. MLK тұр екен, Mercedes. ML 350, 2006, 3,5 автомат, 7 миллион 600 осы номерде. 7 миллион 600-ге ML бар. Арасы. Hyundai Grandeur ма, Sonata ма? Grandeur 2017, с Кореи дейді, 2,4 автомат, 11 миллион 200 дейді. Осындай. Осы номерде. Мынаны Кореядан алдыртқан кезде кішкене арзанырақ болады. По идее. Утильный первичкасын төлесеңіздер, арзан түседі. Гранд Витара Сузуки. 2006 жылғы 2 объем автомат 5 миллион 800, саудасы бар. 747 586 15 97. Осындай Гранд Витара. Джеткардың машиналары тұр мынау. Через банк алуға болады Джеткардың машиналарын. Бесеуі қатарынан тұр екен, түсіріп көрсетейін. В кредит дейді. В кредит деп көрсетіп қойған. i30 2014 1.6 автомат 6 миллион 200, осы нөмірде. Бұл Төле бидің бойында ма сондай автосалон не i30 бар екен, 2014 жылғы, 6 миллион 200. Hyundai Accent 2021 1.6 автомат 8 миллион 200, 8 747 225 00 57 деген номерге звондап, кредитке есептетіп көрсеңіздер болады. Мынау да Джеткардікі, Kia Cerato 2015 1.6 автомат 6 миллион 300. Kia Rio капоты ашық тұр. Зазор келмейді деп жүрмеңіздер, ашық тұрған сияқты капот. Иә, капот ашық тұр. 1.6 2015, 5 миллион бағасы. Kia Rio 2015. Nissan Juke 2013 1.6 5 миллион 600, сол номер Джеткар. Осындай 6 машинасын, 5 машинасын шығарып қойған. Келіп көресіздер, кредитке есептетсеңіздер де болады. Camry 75, а 70 екен, 2020 2.5 автомат 14 миллион 200, родном окрасе, осы номерде Camry. Hyundai Tucson, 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 а жоқ, Santa Fe екен, 2017 2 объем турбина 11 миллион 500, родной краска дейді. 747 623 75 85 деген номерде осындай Santa Fe. Camry 70 2023 16 миллион 900, 8 708 212 35 11, вариант бар, осындай Camry. Мына тат басып кеткен, мына қарасаңдар. Қытайдың несі ба, темірінің түрін қарасаңдаршы. Китайскийдің аты китайский ғой, жарықтық. Тат басып жатыр ғой мұны. Ржавчина. Болмаса жылы жап жаңа. Несі жабып тұр екен. 16 миллион 900. Осындай. Темір жаман деп айтатын осыдан, жігіттер. Палисад па? Палисад Hyundai 2019 3.8 полноприводный, полный комплектация, 22 миллион бағасы. 8747 234 64 33, 8707 720 53 23 деген номерде Hyundai Palisade бар екен. Осындай. Қасындағы Мерспен аяқтаймыз. Видеоның ұзақтығы болса, қазір толық қарамайды адамдар. 10 минутқа жеткізбеуге тырысамыз. Mercedes-Benz E200 4MATIC 2016 жылғы, 80 мың пробегпен, Blue Star Қазақстан дегеннен алынған. 20 миллион теңге бағасы. Осы номерде. 2016 жылға. Осындай, жігіттер, каналға тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Назарларыңызға рахмет.